Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Бизнес арнасы. Бұл интернеттен ақша табу арналған канал. Достар, егер де арнаға тіркелмесек, тіркеліп, осы видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Ал мен осы видеомды бастайын. Достар, алдында айтқанда, DR Coin ботты тағы да көрсететін боламын, себебі бұл бот маған уже 70 рубльдей төлеп тастады. Бұл жерде ақша табу үшін не істейміз? Главный меню деген батырманы басамыз. Қарайтын болсаңыздар, адам шақыру арқылы ақша табамыз. Мен уже 39 адамдай шақырғанмын. Бұл жерде 0.30 диардан уже төлейтін болды. Алдында байқаған болатын болсаңыздар, 0.50 диардан төлейтін еді, яғни 1,5 рубльден. Бұл жерде не істейміз? Ссылканы скопировать етеміз, досымызға жібереміз, партнерларға тіркеледі. Одан кейін сіздің, яғни, рефералыңыз болып, сіз 0.30 DR coin таба аласыз. «Мой кошелек» деген батырманы басасыздар. Осы жерде 3 DR coinнан бастап шығара аласыздар. «Вывести» дейсіздер, мына жерге жазасыздар. Юмониге немесе Кивиге шығаруларыңызға болады. Міне, сенбеген болатын болсаңыздар, онда 15 рубль 31 октябрь келді. Қарасаңыздар, уже 70 рублей маған төлеп тастады. Сонымен қатар, достар, Drop Money мына жерге істеген болатынмын. Екі адам шақырамыз, ақша шығарамыз деп. Ссылканы басамыз, «Начать» деген батырманы басамыз, «Заработать» деген батырманы басамыз. Бұл жерде қарасаңыздар, «Приглашайте друзей, зарабатывать за каждого друга 1 рублей» дейді. Бұл жерде осы ссылканы скопировать етіп, досымызға істегенге, яғни, ақша табамыз деген сөз. «Топ рефотов» деген батырманы басатын болсақ, уже 104 рефералға дейін жинап тастаған адамдар бар екен. Одан кейін «Кошелек» деген батырманы басамыз. Мына жерге, міне, «Доступно для вывода 1 рублей» дейді. «Вас всего рефералов 4». «Вывести» деген батырманы басып, шығара береміз. «Введите номер Payeer для вывода, например» деген секілді жазамыз. Қалай? Payeer кошелекке кіреміз, «Копировать» деген батырманы басамыз. Одан кейін мына жерге қайтадан тіркейміз. «Введите сумму на вывод» деген жерде 1 рубль жазып көрейік. «Заявка успешно создана и будет обработана в течение 48 часов» дейді. Бұл жерде мен ақшаны шығарғанмын, қазір көрсететін боламын. Міне, так, көрейік. Drop Money бір боттан, яғни, бұл бот төлейді. Өте керемет боттардың бірі, жаңадан шыққан. Сонымен қатар Drop Rub бот. Бұл жерде де тура солай ақша табамыз. «Старт» деген батырманы басамыз. Мына жерде «Кабинет», «Заработок», «Статистика» деген батырма шығады. «Кабинет» деген батырманы басамыз. Мына жерге спонсорларға тіркеліп шығамыз. «Проверить подписку» деген батырманы басамыз. «Кабинет» дегенді қайтадан басамыз. «Заработок» деген батырманы басамыз. Мына жерге «Приглашайте друзей, заработайте за каждого друга 1 рублей» дейді. Яғни, осы ссылканы скопировать етеміз, досымызға жібереміз. Одан кейін тура солай Payeer кошелекке шығара береміз. Да, төлеп қойған. Қарайтын болсаңыздар, міне, Drop Rub бот, міне, осы жерден көре аласыздар. Достар, егер де интернеттен ақша тапқыларыңыз келсе, онда менің Телеграм каналымда активный болып, яғни, осындай керемет боттарды, яғни, пайдаланып ақша тапсаңыздар болады. Яғни, менің Телеграм каналыма тіркелуді ұсынамын. Достар, сіздермен болған мен, Казбизнес арнасы. Бұл интернеттен ақша табуға арналған канал. Достар, видеоны қолдап, лайк басып, сонымен қатар адекватный коммент жазуды ұмытпаңыздар. Біз алда уже 1000 подписчикке жетіп келе жатырық, соған жеткізіп жіберейік.